кейде аяз, кейде бұрқақ, кейде қырбақ, кейде еркек, кейде күрпік, кейде сырғақ. Ілес Жансүгіров мінезін таппаса сипаттаған аласапыран ақпанда аяқталуға жақын жұрттың көңіліне көктемене бастады. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның кезекті санымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова алдымен топтама тоғы тері. Алматы облысы 2019 жылды табысты аяқтады. Жалпы өңірлік өнім 3 триллион теңгеден асты. Үзіліссіз 4 сағат 48 адам облыс әкімі Амандық Баталов аптада азаматтарды қабылдады. Жабайы сауда жайы шешім тапқандай, аймақ басшысы базар маңында сауда жасап, күнелтіп жүргендермен кездесті. Кадрлік тағайындау, Алматы облыстық сәулет және қала құрылысы басқармасының басшысы ауысты. Елімізде еңбек инспекторлары жеткіліксіз, бір инспекторға 23 мың жұмысшыдан келеді. Министрлік штатын 2,5 есеге көбейтуді жоспарлап отыр. Ұстаз, ұрпақ бағбаны, елімізде мұғалім мәртебесі көтеріліп жатыр. Қара касса қазандық, аулақ болыңыздар. Бас прокуратура оңай олжа ұсынар қос ойынды алаяқтық деп таныды. Мүмкіндіктері кем, әйтсе де құқықтары баршамен тең. Талдықорғандық мүгедектерді пандустар сапасығын жылтады. Жеңіске 75 жыл, ешкімде еш нәрсе де ұмытылмай. Тарихтың тірі шежірелері 9 мамырға аман жетуді көксейді. Алматы облысы 2019 жылды аса табысты аяқтады. Жалпы өңірлік өнім 4,5%-ға өсіп, 3 триллион теңгеден асты. 48 мыңнан аса жұмыс орны құрылды. Мемлекеттік бюджетке түсімдер 509 миллиард теңгеден асты. Оның 226 миллиарды өзіндік кірістер. Ал 2020 жылдың бюджеті 586 миллиард теңге. Қысқасы, өсім айдан анық. Жетісулықтар 19 ақпанда болды қанық. Алматы облысының әкімі Амандық Баталов ел алдында есеп берді. Облыс аумағында тікелей эфирде көрсетілді. Әрі баяндамасы облыстық газеттерде тегіс жарияланды. Тыңдаған оқыған боларсыздар. Жаңалығы көп, жаманы жоқ. Күнде ашық, әңгімеде ашық. Әкім есебі кеңінен өтті. 3,5 сағат қанағаттандырды көпті. Айтылмаған мәселе қалмады. Ақпары да ерек. Әдеттегі де экономика емес, әлеуметтік саладан бастады. Халыққа да осы керек. Өткенді қорытты. Жақсы жаңалығымен қуантты. 2020 бюджеті 586 миллиард теңге, 75%-ы әлеуметтік салаға бөлініпті. Бастысын тізсек, 13 мектеп, 9 амбулатория салынады. Оқушы тасымалына 70 автобус, медицинаға 70 жедел жәрдем көлігі алынады. Елге және керегі баспана. Биыл 939 мың шаршы метр салу жоспарда. Тағы да бір жаңалық. 2020 аймақта газдандыру жылы атанды. Аясында Текелі қаласы мен Ескелді, Балқаш, Қаратал, Кербұлақ, Көксу аудандарының 91 елді мекені табиғи газға қосылмақ. 330 шақырым су жүйесі жөндеуден өтпек. 26 ауылда су сапасы жақсармақ. Халыққа тағы бір керегі жол. Нұры жол бағдарламасының арқасында Талдықорған, Өскемен, Учарал, Достық, Құрты, Құрылбайтал, Ұзынағаш, Атар көлік жолдарын жаңғырту жұмыстары жүргізілуде. Жергілікті маңызды бар жолдарының 81% жақсы және қанағаттандырлық жағдайда. 2020 жылы бұл көрсеткіш 84%-ға жетеді. Аймақ бюджетінің бүйірі тоқ, әлеуметтік салаға шығып жатқан қаржы да көп. 2019 жыл айғақ 38 миллиард теңге жұмсалды, 3,5 миллиарды әлеуметтік картаға, 42 мың бала ыстық тамақпен қамтылды, 100 грант бөлінді, 42 мың шәкірт, 8 мың көпбалалы ана қоғамдық көлікте ақысыз жүрді, 2277 отбасы газға тегін қосылды, 22 мың отбасына улы газға қарсы дабыл қондырғысы орнатылды, 1779 көпбалалы жанұя баспаналы болды. Әлеуметтік жауапкершілікті сезінген бизнесмендер жағдайсыздарға 200 пәтер және әперді. 2019-да билік ауылға көп қолдау көрсетті. Ауыл ел бесігі бағдарламасы сеп. Былтыр 7 аудан орталығында ауруханаларды, мектептерді, тұрғын үй, коммуналдық шаруашылық объектілерін және ауыл іші жолдарын күрделі жөндеуге 6,1 миллиард теңге сомаға 45 жоба іске асырылды. Алакөл, Балқаш, Ескелді, Көксу және Үйгір аудандарында 5 дене шынықтыру, сауықтыру кешендерінің құрылысы жүргізілуде.
Жетсулықтардың 80% ауылда, экономика арқауда, агроөнеркәсіп кешені. Өнім көлемі 852 миллиард теңгеге жетті. Қызылша алқабы 14 мың гектар, 51 мың тонна аққан төндірілді. Межеде бейік, бұйыл жалпы өнім ауқымын 1 триллион теңгеге жеткізу жоспарда. 2019 ірі инвест жобаларымен ерекшеленді. Империя Фуд, қайыңды ет комбинаттары. Ендігі мақсатта бейік. Алматы облысына Тайсон Фуд, Жетсу қой секілді әлемдік брендтер келмек. Тек алғашқысы жылына 500 бас ірі қара өңдейді. Инвестициясы 190 миллиард тенге. Ал соңғысы Жетсу қой зауыты. Бұлай қаршы болмайды ол жерде деп айтқан адамдар болған. Но біз оны тастамай, сол инвесторлармен жұмыс істеп, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Германияға барғанда сол жобаны көріп та, инвесторлар ұсынып та, содан келгеннен кейін маған звондап, мынау керемет жақсы жоба ғой, осыны іске асырайық, соған мен көмектесем, қадағалап тұрам деп айтты. 4 миллион қой мен ешкіміз бар, бірде бір өндіріс жоқ, экспортқа жіберетін етті. Тірі ретінде жібереміз, ол дұрысымыз. Сол үшін мына жобаны тез біз салып бітіруіміз керек. Алматы облысы инвестициялық тартымды, шетелдіктер қызығуына экономикалық тұрақтылығы кепіл. Инвест қоржынында 422 жоба бар, 4,9 триллион теңгелік, 40 мың жұмыс орындық. Таяу болашақта іске асарлары Жетсу вольфрамы, Алацем зауыты өндірісі, Прима құс фабрикасы. Қысқасы әкім салмақты баяндама жасады, жоспарларда ауқымды, орындаларына күмәнсіз. Еңбекқор Жетсу халқына, өзінің командасына, әр салаға жетекші орынбасарларына сенеді. Я вот мои замы все сидят, начальники управления. Я қаншама айтат, Баталов қатаң сондай жесткий десе. Я их всех по-человечески люблю, каждого. И каждого я здесь могу им такой подзатыльник дать. А басқа жерде, они у меня везде все самые лучшие, самые умные, самые толковые, самые вот такие. Әрғайсы сайдың. Жиын соңы сұрақ жауаптарға ұласты. Микрофон сұрағанды тегіз тыңдады. Ешкімді қақпады. Ортаға 30 шақты адам шықты, бас аяғы 50-ге таяу сауал қойылды. Сан түрлі. Жеке бастан жалпы мүдде көздегендері көп. Бірі жігер мүгедектер ұйымының төрайымы Ажар Қыдыралина. Очень много ко мне людей обращалось, говорили, чтобы открыть в Талдықорғанда центр МПО. Тапсырма берді. Талдықорғанда давайте вот здесь вот где-то жер берейік, жақсы жерде красивый центр МПО построим. Әйгілі мелселеу сүзіптің баласы да келіпті. Экологиялық мәселелерді көтерді. Әкім қабылдауын өтінді. Талдықорғандық Дамир Хамратып қаланың өскендігін айтады. Тағы бір сон салуды сұрады. Журналист Қозыбай Құрман Тастөбенің тасталқан жолын көтерді. Ауылдағы ағайын аманатын арқалап келгендер де бар. Бірі Қуат Күнболатов. Жамбыл ауданында бір үлкен ауыл бар. Жолдарды жоқ, суларды жоқ, интернеттерді жоқ, газдарды жоқ. Барып, именно, раз тем более это ұсыныс и сұрақ менім есебінде қойылып атыр, соның бәрін қарап қалқпен кездесесін. И это Ғалымрат, пошлешь туда не просто, чтобы он сходил, а вместе с этим нашим телевидением, понял, да? И потом, чтобы это все увидел через эту Жетсу. Жас буында қуантты. Бірі жаркенттік Алмас Батырханұлы. Қалаға қашпай, далада тірлік жасап, ауыл аймағын құтайтқысы бар. Әкімге аймақ дамуы үшін алғыс айтты, ісін ілгерле түсуге қолдау сұрады. Енді сол шаруашылығын қазіріктің кішкене дамып, өсіп, жатқан жайы бар, және де соған байланысты қазір маған сауын аппараттары, және де пастеризатор сынды түрлі, тоңмастық сынды түрлі аппараттар қажеттілігі туындап отыр. Өзі қарасын, бір жарым жыл көрді, я бесплатно туберкулез ауратын бауы, ауруларға түстім деп тұрдым.
Он хочет на оборудование. Давай поможем ему. Так, көмектесеміз, жарайма, арнай кел. Әкім есебі тікелей эфирде көрсетілді. Аудан қалалардан онлайн сұрақтар да түсті. Бірі көп бірліктің жолы. Жауап қуантты. Жоспарға еніпті, бірінші маусымға дейін жаңартылады. Жиында алғыс айтқандар да көп болды. Бірі Роза Тастайғызы. Апат талқандаған Арыс қаласынан арнайы келіпті. Қаланы қалпына келтіріскен жетісулықтарға игі істі басқарған Амандық Баталыпқа арыстықтардың алғысын жеткізді. Алапат жағдайда үйлеріміздің мүжіліп, өзіміз көріп, өз үйімізді танымай қалдық. Сол үйлерді қайтадан жаңартып, жаңадан салғандай қылып, жаңадан құлағандарын тұрғызды. Өз үйімізді біз қара көзге жетпей, жылы күнде үйімізге орналасып, жаңа үйге кіргендер қоныстай өткізді. Біздің президентіміздің, елбасымыздың сенім артқан осындай облыс басшыларын сайлаған үшін мен алғыс айтамын. Жалпы Амандық Баталыптың ел алдында абыройы бекем, беті ашық, халықпен қарым-қатынаста да ашық. Президент айтқандай, естейтін үкіметтің нағыз өкілі, ең халықтық әкім. Жеке ресми сайты мен әлеуметтік желілердегі парақшалары да айғақ. Есебі кезінде оларға да бірқатар сұрақтар түсіпті. Жауабын артынша өзі жазады. Я вот эту свою страничку, как сейчас сказали, вот веду и постоянно его пополняю. Все редактирую и в основном пишу сам я. Многие думают, может, сидят там и пишут кто-то это. Почему? Потому что у меня свои подходы и поверхностно такой, ну, лишь бы ответ не люблю. А уйзым косымша, жүректен шыққан сөздер жазғызам. Так да, ғалымын? Тоғытері әкім есебі ойдағыдай өтті. Жұрт жұмысына риза болып тарқасты. Ал Амандық Баталып, амандық болса ел үшін қызмет ете беруге дайын. Жер жұртқан сайын жарқырай түсетін соқадай, еңбек бойына қуат жүзіне шуақ сыйлайтындығын аңғартты. Ол үшін қашанда жұмыс бірінші орында. Мені үйде күнде сұрайды қазір. Папа, когда у тебя отпуск? Папа, когда у тебя? Мен білмеймін оны қайда. До сих пор не могу определить. Это по себе, потому что жұмыстың, ну, столько работы. Гүлжан Ақмақұлжанова, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Несін айтасыздар? 2020 жылға қатысты жақсы жаңалық көп. 5 минуттық сюжетке сыйғыз алмадық. Мәселен, Талдықорған. Қуана отырыңыздар. 8-ші шағын ауданда бұйыл 24 көп қабатты үй құрылысы басталады. 782 пәтерлі. Жетеуі жыл соңына дейін қолданысқа беріледі. Инвесторлар есебінен шығыс шағын ауданында тағы 22 үй салынады. 726 пәтер. Ол аз десеңіздер, коттедж қалашығында 403 үй қолданысқа өтеді. Үй кезегі бұйыртса жылдам жылжиды. Неге үйді атақтап бөлек айтты дерсіздер? Себебі бар. Есептік кездесу алдында Амандық Баталып азаматтарды қабылдағаны мәлім. 48 адам жазылыпты. Соның жартысына жуығы үй сұрай келіпті. Әкім әрбірін тыңдады, үміттендіріп қайтарды. Себебі аймақта тұрғын үй құрылысы аса қарқынды. Айрықша есте қалғаны Баталыптың қарапайым халыққа құрметі. Сағат 11-де бастады, тапжылмай келгендерді үзіліссіз үздіксіз 4 сағат бойы қабылдады. Ашық сайлықтарды әлеуметтік мәселе қатты алаңдатады. Еңбекші Қазақ ауданынан келген 3 азамат 6000 тұрғыны бар ауылдың бірнеше мәселесін алып келді. Алғашқысы мектеп жайы. 570 бала білім алып жатқан мекеме әбден тозыпты. Жаңасын салып берсе деген ниетте. Балабақша, мәдениет үйі, почта ғимаратында жаңалау керек. Ауыл халқының қажеттілігі бұл ғана емес. Еңбекші Қазақ ауданы Челек бабын кезде сол кезде үлкен парк болған. Отозоғызларын алған білескіз бар, несі бар, бәрі түгіл. Сол кейін кезде амбулатория салынды да, жарты территория салымен кетіп қалды. Сонымен өзіне оған документация ештеңе жасалмаған, ештеңе өтпеген. Облыс әкімі мұқияттыңда да қордыланған мәселелерін біртіндеп шешіп беретінін жеткізді. Орталық саябақ, су құбырларын ретке келтіру, қоқыс полигоны мен жоғарыда айтқан өтініштері бойынша жұмыстар жасалады. Бірінші орынбасарына жедел тапсырма берді, айдың аяғына дейін ауылға барып, жағдайды саралап танысып келуді міндеттеді. Ауыл ел бесігі жобасы бойынша ашық сайға қолдау көрсетілетінін айтты. Осы жылы 21 ауыл кірді. 21 ауыл. На сколько сумма? 17 миллиард. Сол 21-дің ішінде сіздер кіруің керек еді. Түсіндіңдер ме? Тем более такой огромный поселок. Вы что, шутить нельзя.
Давай, мне кіргіземіз сізді. Алталды қорғандағы береке шағын ауданының тұрғындарын баспана құжаты мазалайды. Қоныстанғандарына 4 айға жуықтапты, әлі күнге тіркеуге тұрмаған үй заңдастырылмапты. Қалалық әкімдіктің салғырттығынан түзден аса шаңырақ әлеуметтік көмектен қағылған, ай сайынғы жылу, жарық, газ ақысын төлей алмай келеді. Светтің, судың ақшасы бізге жанымызға батып жүр. Ертең күні мына екі ай, үшінші айға, төртінші айға кетіп барады. Ертең оны бәлен бай мыңды алып кетті. Оны біз қалай төлейміз? Амандық Баталов қалашы халқын мазалаған мәселені баса назарға алды. Қала әкімі мен түкіш қызметкерлеріне үш күн ішінде үйді заңдастырып, құжаттарын қолдарына беруді тапсырды. Қабылдауға сондай-ақ жеке мәселесімен де азаматтар келді. Қараталдық Лаура Мешітбаева жалғыз басты ана. 4 баланы бір өзі асырап келеді. Қолындағы кенже қызының жағдайы алаңдатады. Басына су жиналып қалған, дәрігерлердің анемия деген диагнозы тағы бар. Баласы үшін жанұшырған ана облыс әкімінен көмек сұрады. Каждый адам да жұмыс қалушын ақша беріп, мен сол ақшаны неғылшын басқа әкімшілікте адам есе оны аламайтын білетті. Маған кеп, сен балаң еге тұныш жүрмейсін деп ауызына еген ақталады. Осындай жағдайға жеткізетті, мен содан мен өзі неске дабыленем. Жасананың өтінішіне Амандық Баталов жанашырлық танытты. Облыстық денсаулық сақтау басқармасына ана мен баланың жағдайын бақылауға алып, бар көмекті көрсетуді жүктеді. Полностью. Через вот этот центр или что, она массаж, ему другие эти дела, берн специалистов, помогите и комитет, жарема, на учет возьму. Диана Айдарханованың ұсынысы аймақ басшысын қатты қуантты. Жас ұстаздың жоспары көп. Бірі өңірде көз жанар әлсіреген, көру қабілеті нашар жеткіншектер үшін оңалту орталығын ашсам дейді. 150 орындық. Әкімдік тарапынан қаржылай қолдау да тауыпты. Амандық Баталов бастамасын құптады, енді орталыққа ыңғайлы орын қарастыруды тапсырды. Жилые дома будете строить, на первом этаже предусмотрите вот это вот. Сейчас реконструкцию пусть делает. Это вот ты занимайся. Понял, да? Центр коррекции для детей с ограниченным этим, как зрением. Қоғамдық қабылдауға 50 шақты тұрғын келді. 20-ға жуығын баспана мәселесі қатты мазалайды. Жағдайын айтып, әкімге жүгінгендерге Амандық Баталов заңды бәріне кезекпен берлет деді. Ал келген тағы екі ананы тіптен қуантты. Мектеп тәмамдағалы отырған қос жеткіншек бұйыртса әкім грантымен білім алмақ. Кәмшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Жабайы сауда атауы құлаққа түрпідей тиеді. Тоқырау жылдары туғызған құбылыс, билік құбыжықтай алысып келеді. Толыққанды жең алатын емес. Сауда саттықты мәдениеттендіруге, өркениеттендіруге талпыныс жасабақ жатыр. Жол бойы, жол айрықтарында күнелткендерде шегінер емес. Талдықорғандағы орталық базар маңын көп жылдардан емденіп келген саудагерлер осы қатарда. Қалалық әкімдікпен өзара даудамайларына нүкте қойылатын түрі жоқ. Аптада базардағылар базыналарын Баталовтың өзін айтты. Азаматтарды 4 сағат қабылдаған әкім 5-ші сағатын соларға арнады. Талап тілектерін тыңдады, өз тұжырым пайымын айтты. Жауаптыларға нұсқау тапсырмалар берді. Жабайы сауда облыс орталығындағы өзекті мәселенің бірі. Арбаттың бойында саудасын қыздырып, нәпақасын тауып жүрген саудагерлер қала әкімдігінен арнайы орын белгілеп берсін деп өтініштерін айтқан. Бұл ретте олар үшін сауда орталықтарынан 22 сауда нүктесі бөлінді. Жарты жыл төлемақыдан босатылды. Арнайы шағым базарда дайындалды. Бірақ кәсіпкерлер бұған көнбей, арбаттың бойынан уақытша орын сұрап отыр. Облыс әкімі бұл заңсыз екенін түсіндіріп, бұл мәселені шешу жолын айтты. Жауаптыларға уақытша жәрменке типті орын дайындауды тапсырды. Жасағанда мынандай единый мынандай не жасаймыз. Бейлау. Иә, анау навесі болады, шатер ар жағында заттарыңыз болады. Сондайды бір жерге мұшымыз деді. Соны айтты. Мұны жасап береді сіздерге. Кешке соның бәрі остается, потом под охраной. Но сіздер заттарыңызды бәрін жинайсыңдар. Мусор болмасын, бәрін жинап, убирать етіп. Неғып? Таңертең келіп қайтып тұрасың. Құрылыс біткенше. Пока құрылыс біткенше. Құрылыс. Ну вот где-то в этом месте найдут, но не на Арбате. Ол кісіге рахмет, біздің жағдайымызды ол кісі түсінді.
Бізге пока ана базар салынғанша екі ай уақыт бер деп городской әкем сұрады. Сол кісіге айтты, екі айдың ішінде базар бітсін. Амандық Баталовтың түсінігіне де осындай жағдай жасап атқаны да ризамыз. Сонымен қатар өңір басшысы қала әкімдігіне шағын базарды талапқа сай салуға екі ай уақыт берді. Мамандардың айтуынша мұнда 130 орын қарастырылған. Барлығын тазартып, прилавкаларын бәрін орын-орына қойдық. Жаңағы свет электричествосын бәрін тартып, дайындап қойдық. Тағы да туалеті бар, охрананың несін орын дайындап қойдық. Қазір мені бүгін жаңағы екі контейнер алып келіп, қойық деп отырмыз. Склад временного хранения сияқты. Амандық Ғабасұлының тапсырмасынан соң ізін суытпай қала әкімі саудагерлермен орталықта бас қосты. Олар жәрмеңке типті орын уақытша екенін ескертіп, келісімге келді. Ғалымжан Әбдіреймовтың айтуынша, алдағы уақытта олар орталықтан сауда орнын белгілейтін болады. Жәрмеңке типті уақытша орын жасап береміз. Ол орындарды әлі белгілеген жоқпыз. Бұл кісілер қазір мен білмеймін. Бұларды жұмыртқа, жаңағы айран, сүтін сататындарды бөлек, киім сататындарды бөлек. Фрукт овощтарын бөлек-бөлек өздерімен келістім қазір. Бұлар төртке бөлеміз, сол төрт жерге орын қазір белгілеп, бұларға береміз. Бірақ ол уақытша орын. Әрқайсынан расписка аламыз, уақытша тұрамыз деген. Құрылысы біткеннен кейін, мысалы сол жерге бәрін көшіреміз. Мадина Берікқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Әкімдік үйінен және бір жаңалық, Алматы облыстық сәулет қала құрылысы басқармасына жаңа басшы тағайындалды. Халыққа үйреншікті тілмен айтсақ, ГАСК. Бұл мекемені енді Тәңірберген Дәркенбаев басқарады. 1965 жылы туған, еңбек жолын қарапайым мұғалімдіктен бастапты. Білім құрылыс салаларында қызмет жасаған. Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігінің сәулет қала құрылысы кадастры басқармасында жетекші, Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамында филиал директор лауазымдарын атқарды. Жаңа басшыны ұжымына облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашып таныстырды. Алдағы жұмысына сәттілік тіледі. Елімізде еңбек инспекторлары жеткіліксіз салдарынан кәсіпорындарды тұрақты бақылауда ұстау мүмкін болмай отыр. Халықаралық еңбек ұйымының талабы айқын. Бір инспекторға 10 мың жұмысшыдан келуі шарт. Ал Қазақстанда бір инспекторға 23 мың жұмысшыдан келеді. Бар жоғы 260 маман бар, оның 13-і Алматы облысындағы еңбек ахуалын бақылауға жауапты. Жүгіріп жүрсе де бәріне үлгерулері мүмкін емес. Сала министрі Біржан Нұрымбетов еңбек инспекторларының қатарын 2,5 есеге көбейту қажеттігін көтеріп жатыр. Әрі кәсіпорындарды еш кедергісіз тексеру құқында алып бергісі бар. Ойы іске асса, игілігін қарапайым халық көреді. Аянбай жұмыс істеп, күндіз-түні төккен маңдай тер лайықты бағаланбай, төленбесе қандай күйде боласыз. Жәбірленушінің жан айқайы жалақы дауы әлі күнге күн тәртібінен түспей келеді. Бұл мәселе Алматы облысында да өзекті. Проблемалық нысанның бірі Қапшағай қаласындағы МО-25 мосты атырат компаниясы. 380 жұмысшыға 7 миллион теңге қарыз. Бұл Рязанов атындағы номері 25-ші көпір құрылысы үшін төленуі қажет еңбекақы. Бұған дейін облыстық еңбек инспекциясы кәсіпорында 6 рет әкімшілік жауапкершілікке тартқан. Алайда аталған нысан ұйғарымды ескермей отыр. Бүгінгі таңда 6 жоспардан тыс тексеріс жүргізілді. Енді жоспардан тыс тексеріс демекші, оның бәрі арыз шағым бойынша тексеріс жүргізілді. Сонымен бірге және де прокуратура жаңағы облыстық прокуратураның талаптарына сәйкес және де арыз шағымдардың арқасында біз тексеріске шығып, бүгінгі таңда 6 әкімшілік жауапкершілікке 6 рет жаңа тарттық, ұйғарым бердік. Алайда берілген ұйғарымды орындамаған үшін бүгінгі таңда ауданаралық экономикалық сотқа жүгіндік. Осы ағымдағы 2020 жылы экономикалық ауданаралық соттың шешімі шықты 16 қаңтар күні. Біздің берген нұсқаманы мәжбүрлі орындату үшін. Енді ол заң аясында 30 күннің ішінде күшіне енеді. Күшіне енген күннен бастап біз сот орындаушыларға жолдайтын боламыз.
Ембек кодексін бұзушылар тізіміне тағы екі кәсіпорын кіреді. Бірі Іле, екіншісі Ақсу ауданында. Ембек ұжымы 2019 жылы Ақсу өңіріндегі Жетсу Гранит серіктестігіне тексеріс жүргізген. Нәтижесіне ембек заңнамасын бұзу фактісі анықталған. Яғни кәсіпорын 17 адамның алдында 4,5 миллион теңгеден астам жалақы қарыз. Қазір осы тіркелген деректерге қатысты тиісті шаралар қолданылып жатыр. Ол бойынша мемлекеттік еңбек инспекторы жоспарын жүргізді. Тексеріс қорытындысы бойынша нұсқамасын берді, әкімшілік хаттама толтырылып, жауаптылға әкімшілік жауапкершілікке тартылған болатын. Алайда бүгінгі таңда ол нұсқаманы орындамай жатыр. Сол себепті сотқа жүгіндік, бүгінгі таңда сот процесі жүргізілу үстінде. Іле ауданында бүгінгі таңда еңбек жауғашты жаңағы мекемесі бар, филиал Іле ауданында орналасқан еңбек жауғашты кәсіпорынның. Бұл жерде 44 адам алдында жалақы қарыздары бар, 11 миллионнан астам. Енді ол бойынша сот орындарына жүгіндік, өйткені біз берген ұйғарымыз бар, жаңағы әкімшілік айыппұлдарымыз бар, бүгін таңда орындалмай жатыр. Енді оны сот орындарына жүгіндік, енді сотта қаралу үстінде. Еңбек нарығында жұмысшылардың құқығы жиі бұзылып, азаматтардың өміріне қауіп төндіретін деректер кездесіп отырады. Мәселен, былтыр облыстық еңбек инспекциясына 1000-ға жуық арыз түскен. Бұл 2018 жылмен салыстырғанда 300 арызға артық. Ал биыл жыл басынан бері басқармаға 100-ге жуық шағым келген. Мамандар оның басты себебі жұмыс беруші мен жұмысшы арасындағы еңбек келісім шартының жасалмауында деп түсіндіреді. Бұл жерде басым бөлігі арыздардың жалақы төлеме болып табылады. Одан кейін жаңа жұмысқа орналасқан кезде еңбек шартын жасаспай жұмысқа қабылдайды. Мынау біздің мекеме, еңбек инспекциясы бойынша басқармасы, мынау жұмысшы менен жұмысшының ара қатынасын түгелдей жұмысқа кіргеннен жұмысқа шыққанға шейін қарым қатынасты бәрін бақылайды. Ол мысалы жұмысқа кірген кезде еңбек шартын жасасуы, айлық жалақысын төлеуі, одан бөлек жаңа жұмыс уақытын сақталуы, еңбек жаңағы трудовой отпуск дейді ғой, еңбек жаңа демалысын беру керек болады, соның бәрін біз қадағалаймыз. Қазақстанда еңбек инспекциясының саны үнемі қысқарып келеді. Бүгінде елімізде мұндай 260 маман бар, оның 13-і Алматы облысында. Сондықтан барлық кәсіпорындарды толық қамту мүмкін емес. Мәселен, бір жылда шамамен 1000-ға жуық тексеру жүргізіледі. Соның 90% жұмысшының шағымы бойынша. Осы орайда еңбек министрлігі ұсыныс жасады. Біржан Нұрымбетов алдағы уақытта мемлекеттік инспекторлардың мәртебесін көтеріп, олардың санын 2,5 есе көбейтсе дейді. Айта кетсек, қазіргі уақытта мемлекеттік еңбек инспекторларына көптеген шектеу бар. Олар прокуратурадан, тиісті органдардан рұқсат алмайынша, жұмыс берушіге алдын ала ескертпейінше, еңбек заңнамасындағы қандай да бір заң бұзушылық туралы шағымға орай әрекет ете алмайды. Тіпті сала мамандары жалақы төленбеуіне қатысты бүкіл ұжымның емес, бір азаматтың ғана шағымын тексере алады. Егер аталған жоба заң аясында жүзеге асса, еңбек инспекторлары кәсіпорындарда еш кедергісіз тексеруге құқығы беріледі. Елдана Серікбайқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Алматы облыстық білім басқармасына жаңа басшы тағайындалғаны мәлім. Майгүл Тілеутайқызы Омарова. Есептік жиынында Амандық Баталып, ел алдында бірінші міндеті білім сапасын көтеру екендігін ескертті. Сала жетекшісі орынбасары Батыржан Байжұмановқа да талабы сол. 2019 жыл қорытындысы бойынша Алматы облысында білім сапасы небәрі 65%-ді құрапты. Салаға қолдау жан жақты, қарымды қайтарымы болуы тиіс деп ескертті. Мәселен, соңғы 5 жылда аймақта 75 мектеп ашылыпты. Оның 55-і 3 ауысымды мектептерді жою үшін салынды. Биыл тағы 13 нысан құрылысы басталады. Әкім қосымша тағы да 6 мектеп құрылысын бастасақ деп отыр. Білім саласының шығыны 59 миллиард теңгеге өсіп, 266 миллиард теңгеге жетті. 60 мыңнан аса мұғалімнің жалақысы 25%-ға өсті. Мемлекет те жаңа заң қабылдап, мұғалімдер мәртебесін арттырып тұр. Ендігі талап, ендігі сұрас, расында да заңды. Алтылаштың баласы бас қосса төр мұғалімдікі. Кезінде қазақтың бес арысы Мағжан Жұмабаев ұстаздар қауымына осылай баға беріп кетіп еді. Бүгінде сол аталы сөз қалпын өзгертпеді. Ұстазға деген құрмет қашанда жоғары болған бола бермек, ал күні кеше қабылданған жаңа заң соның дәлелі.
Педагог мәртебесі егемендік алғалы ұстаздың қоғамдағы орны алғаш рет заңмен белгіленді. Құжат 21 бап 4 бағытты қамтиды. Елдегі 500 000 аса мұғалімді қолдайды, қорғайды. Жаңашылдыққа қуанып жатқан ұстаздардың бірі талдықорғандық Айман Бекежанова. 30 жылдан аса уақыт шәкірт тәрбиелеп, ұлағатты жолда келеді. Жас ұрпақты білім нәрімен сусындатуды бақытына балайтын, оның сөзінше қазір мұғалім болғысы келетіндер қатары сиреген. Бір себеп қоғамдағы көзқарастың, пікірдің өзгергені. Ал жаңа заң бұны түбегейлі өзгертеді деген сенімде. Біздің кезімізде мұғалім бол деген бір алғыс сияқты болса, кейінгі кезде мұғалім бол деген бір қарғыс сияқты болып кеткен болатын. Ал енді қазіргі кезде соңғы жылдары мұғалім мәртебесі төмендеп кеткені байқалды, жұмыс қиындап кеткені байқалды. Ал енді мына мұғалім мәртебесі туралы заң қабылданғаннан бері өзімізді сенімдірек ұстайтын болдық мұғалімдер қауымы. Талайдың үмітін жаққан жаңа заңға енді жеке-жеке тоқталсақ, бірінші бағыт ұстаз құқығын кеңейту, жүктемесін азайту, сабылған сан жұмыстан қысқарту. Өте маңызды бағыт бұл, жаңа айтамыз ғой. Енді оны жасыратын ештеңесі жоқ қой. Жаңағы керек болатын болса, мұғалімдер бізде зал толтырады. Кім зал толтырады? Мұғалімдер зал толтырады. Мынау басқа бір құжат жинайтын болсақ, оны кімді жібереді? Ұстаздар. Иә, бас мұғалім айтқандай, мұғалім енді қолбалаға айналмайды, көше араламайды, жиындарда зал толтырмайды, қағазға көмілмейді. Педагогты қызметіне жатпайтын жұмысқа тартқандарға 20-дан 120 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Теңгенің тілімен айтсақ 53 000-нан 318 000 теңгеге дейін. Мектеп директоры қызметкеріне негізсіз тексеріс жүргізсе де, дәл осындай айыппұл өтейді. Абыройына нұқсан келтіріп, балағаттағандарға да өтеу бар. Жеке тұлға ұстазға тіл тегісте 80 000 теңге. Кәмілетке толмаған бала, оқушы балағаттаса, оның атанасы немесе жауапты тұлға 53 000 теңге төлейтін болады. Екінші бағыт мұғалімнің қызметіне қойылатын талаптар күшейтілді. Педагогтік білімі жоқ, тиісті бейіні бойынша кәсіптік оқуғана бар адам қайта даярлаудан өтеді. Кемінде 5 жылда бір рет біліктілігін арттыруға шығармашылық деңгейін үздіксіз жетілдіріп отыруы шарт. Еңбегіне қарай өнбегі. Заңнамада өзінің уақытын аямай, өзгенің бақытын аялап жүргендерге қосымша ақы қарастырылған. Ол бойынша тәлімгерлік үшін бір базалық лауазымдық жалақы, яғни 17 000 теңге төленеді. Педагогикалық шеберлік үшін лауазымдық жалақыдан 30-50% аралығында жаңа қосымша ақы енгізіледі. Халықаралық конкурстар мен жарыстардың жеңімпаздарын даярлаған мұғалімдерге 3 лауазымдық жалақыға дейін бір жолғы сыйақы беріледі. Сынып жетекшілігі және дәптер тексергендер үшін мұғалімдер қосымша ақы алады. Жалақыда да жаңалық бар. Қазақстан Республикасы президентінің тапсырмасына сәйкес облыста 60 933 мұғалімнің педагог қызметкердің еңбекақысы 25%-ға көтерілді. Осы мақсатқа республикалық бюджеттен 33 190 000 теңге қаржы бөлініп, бұл қаржы бірінші ақпаннан бастап төленіп жатыр. Және 2371 жас мұғалімдердің тәлімгерлеріне 17 697 теңгеден бастап қосымша ақылар төленетін болады. Тағы бір айта кетерлігі, мұғалімдер енді өз жалақыларын өздері есептей алады. Ол үшін министрлік арнайы бірыңғай база әзірлеген. Бұл жерде педагог алдымен өзінің қызмет орнын таңдайды. Және қанша сағат, қанша жыл еңбек өтілі бар, қай санатта екен, және қандай қоғамдық ұйымда мүше екен, барлығын енгізуі қажет, соңында өзінің айлық жалақысын біле алады. Тарыдай бүлдіршіннен таудай тұлға шығаратын тәлімгердің материалдық жағдайы да жақсарады. Тұрғын жайына байланысты қызметтік баспана, оны сату, сатып алуға әлеуметтік қолдау көрсетіледі. Балабақша, мектепке дейін мекемелерге балалары кезексіз қабылданбақ. Айта кететін тағы бір жаңалық, 2021 жылдан бастап аудандық қалалық білім бөлімдерінің бюджеті облыстық білім басқармасына беріледі. Қамшат Мұхамеджан, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Талдықорған. Чорная касса, котел атты ойындардан аулақ болыңыздар. Алаяқтық. Тек Алматы облысы бойынша 40-тан аса тұрғын оңай олжа табамын деп опық жеп үлгеріпті. Қазақстан Республикасы бас прокуратурасы әлеуметтік желіде қазандық қара касса атауымен тарап жатқан ойындарды алаяқтық әрекет деп таныды. Ішкі істер министрлігі ұйымдастырушыларды, таратушыларды анықтай бастады. Жазасы ауыр.
құрған және жетекшілік еткен адамның дүние мүлкі тәркіленіп, 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Саламатсыздар ма? Жаңадан қосылған чат қонақтары, қош келдіңіздер. Сіздерге түсіндіре кетейін, 2000 салып 10 мың, 4000 салып 20 мың, 6000 салып 30 мың аласыздар. Осы группада барлау деді. СМС хабарламаға сүйінсек, ойын шарты бойынша олжадан үміткер тиісті жерге белгілі бір соманы енгізіп, әрі артынан бірнеше адамды ілестіре келуі тиіс. Демек, ақша аталған топтағыларға тұрақты түрде жаңа қатысушыларды тарту есебінен ғана түсет. Бұл қаржы пирамидасы құрсауына Қуат Күнболатовта түсіп қала жаздапты. Оған оңай табысты ойынды достарымен таныстары ұсыныпты. О баста қызыққанмен ойлана келе бастарқанын айтады. Группаға кіріп едім. Осындай 2000 салсаң 10000 аласың, 4000 салсаң 20000 аласың, 6000 салсаң 30000 аласың деп. Жаңағы оны кішкене оқып чаттың ішін қарап едім. Таза қаржылық пирамида екен. Оған өзім қосылған жоқпын, себебі өзім қаржылық білімім бар. Пирамида ол белгілі бір кезде жаңа адамдар қосылмаса құлайды. Демек, адамдар ақшасын жоғалтады. Әлеуметтік желіде қара кассадан бөлек жаппай тарап жатқан тағы бір құмар ойын бар. Талапқа сәйкес тіркелу соммасы 14300 теңге. Қатысушының қаражаты 3 күннен кейін 8 есеге көбейіп, қолына 114 000 теңге тиеді мыс. Елтіп ерушілер көп. Құзырлы мекеме өкілдері аталған екі ойында қаржы пирамидасының белгілері айқын деп танып отыр. Сондықтан заңсыз екен мейлінше түсіндіріп бағуда. Ал ұйымдастырушылар Қазақстан Республикасының 217-ші бабына сәйкес заңға тартылады. 2019 году органами уголовного преследования начаты 8 досудебных расследований. 2019 жылы қылмыстық тергеу органының тексеру кезінде 8 қаржы пирамидасы анықталған. Олардың ісі қазір сотқа жіберіліп, тиісті шара қолданылып жатыр. Биыл жыл басынан 40-тан аса дерек тіркелді. Бұл көрсеткіш артуы мүмкін. Өйткені кей тұрғындар шағым түсірсе, шағым жазбағандар қаншама. Құқық қорғау мекемелері тұрғындар арасында түсіндіру жұмысын жүргізуде. Өкінішке орай, оңай жолмен ақша тапқысы келетіндер мамандар дабылын ескере бермейді. Ал психологтар пікірінше, қаржы пирамидасы құрсауына ерік жігері төмен адамдар түседі. Сондықтан олар алаяқтардың арбауына түспеудің бірнеше тиімді әдістерін қолдануға шақырады. Өтірік айтып тұрған адамдар қалай айтады? Сенімді, нақты, сондай жестпен және сізге жақын келіп айтады. Иықтарын жөндейді, сондай жестерден ақ байқауға бол. Сіз ол информацияны былай жабық позада ұстай аласыз. Екіншіден жан жағыңызға қарап қорғай аласыз. Яғни көзіңізді екі жаққа қарай ауыстыра бастаған кезде өтірік сізді алдап тұрған адам ақырын шегіне бастайды. Яғни бұл адам маған көнбейтін шығар. Тағы да бір нәрсе айтсам, қазір мүмкін негатив кететін шығар деген сияқты, сіз керісінше ол адамның шындығын айтуға мәжбүрлейтін боласыз. Облыстық прокуратура мәліметінше, былтыр қаржы пирамидасынан 40 миллион теңгеден аса материалдық шығын келіпті. Айта кетейік, кез келген қаржылық пирамида соңы банкрот және соңғы салымшының ақша жоғалтуымен аяқталатынын ескеру қажет. Мамандар оңай олжа іздеп, опық жеп қалмауды қаперге салады. Мадина Берікқызы, Айнұр Мейірханова, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Мүмкіндіктері кем, әйтсе де құқықтары сіз бен бізбен тең. Мүмкіндіктері шектеулі жандарды айтам. Алматы облысында қатары 67 жарым мың. Баршасы мемлекет қамқорлығында. Баспана, оңалту, денсаулық нығайту, қажетті құрал жабдықтар мен қозғалыс құралдары мен тіпті инватакси мен қамту жоспарлы жүріп жатыр. Бұрынғысын айтпай-ақ қоялық, тек биыл салаға бөлінетін қаржы 1 миллиард теңгеге көбейді. 4-7 миллиард теңгеге жетті. Әлеуметтік қамтуға, жан-жақты қолдауға жұмсалады. Бірақ бір қарын майды бір құмалақ шірітеді деген пандус проблемасы күн тәртібінен түспей тұр. Қоғамдық орындар, мекеме ұйымдарда мүгедектер кіріп шығатын баспалдақтардың сапасы сын көтермейді. Қол арбаларды көтеріп түсіретін құрылғылар да тиісті жердің денінде жоқ. Жанайқайларын бұқаралық ақпарат құралдары арқылы тағы бір көтеруге ұйғарыпты. Жоғары жақтағылар көрсе, жауаптыларға тапсырма берсе дейді.
Яхия Еркінбек бірінші топ мүгедегі. Қимыл қозғалысы шектеліп арбаға танылғанына 10 жылдан асқан. 30 жастағы азаматтың жарымен екі баласы бар. Ол күнделікті тіршілікте орталыққа және әртүрлі мемлекеттік мекемелерге жиі шығады. Айтуынша қаладағы бірқатар мекемеге кіріп шығуға мүмкіндік жоқ. Мәселен, Қазпоштада. Мұнда мүмкіндігі шектеулі азаматтарға бар жағдай жасалған. Мекеме күзетшісі көмекшісімен 30 секунд ішінде көмекке келді. Арбадағы азаматтарды арнайы көтеру құрылғысына отырғызып, ғимаратқа кіргізді. Жылдам қызмет көрсеткенмен көтеру механизмы талапқа сай болмай шықты. Ал енді мына ширинасын енді спецтерапевтке жазып жіберейін. Мынау енді лицензированный, әлгі бар жерге осылай шығарып жатыр екен мына размер. А енді қазір Қазақстан Көкшетау шығарып жатыр екен ғой инвалидный коляскалар. Солардан сұраймыз размерін. Шахардағы көп ғимаратта мүгедек жандардың кіріп шығуына жағдай қарастырылмаған. Пандус жоқтың қасы. Ал стандартқа сай бекітілген құрылғы арбаны көтер алмайды. Яғни бұл мекемеге кіруге мүмкіндік жоқ. Мұндан бөлек қала орталығындағы сауда орталықтарында пандустар бар, бірақ тым биік орналасқан. Бұл да арбадағылар үшін қауіпті. Сондықтан олар міндетті түрде халықтан көмек сұрауға мәжбүр. Көмектесіп жүріңіз деп жабақтап отырмыз. Енді сіздердің тараптарыңыздан, иә? Сіздердің тараптарыңыздан былай қарай жасақ қойсаңыздар, нұр үстіне нұр болар еді бізге. Біз басшыларымызға сіздің өтінішіңізді ескертіп айтамыз. Иә. Ескертіп айтамыз. Бұл жерге кіру мүмкін емес, синева таксиге кіріп шығу. Біз содан базардың сыртына барып, болмаса ыңғайлы жерге барып, звондаймыз, мына жерден тосып алыңыздар деп. Өйткені водительдерге кіріп шығуға мүмкін емес. Жалпы ерекше күтімді қажет ететін жандарды қалада инватакси діттеген жеріне тасымалдайды. Орталықта арнайы көлік үшін тек екі орын қарастырылыпты. Яғни олар дүкенге жақын жерден түсуіне жағдай жоқ. Бұл мәселені қала әкімдігі бақылауға алды. Плана работ отдела. Бір ай көлемінде конкурс өтеді. Жазға дейін орталықта мүгедектерге арналған автотұрақ жол белгісін қоятын боламыз. Айта кетейік, облыс орталығында 6000-нан аса мүгедек бар. Оның 800-ге жуығы арбаға танылған. Олар қала әкімдігі ретте көрсеткен ыңғайсыз аумақтарды ретке келтірсе деп отыр. Ал жауаптылар бұл олқылықтар алдағы уақытта шешіледі деп уәде етті. Мадина Берқызы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Женске 75 жыл, 9 мамырға 10 аптағана қалды. Алматы облысы аумағында мерей той алды дайындық жұмыстары басталып кетті. Аймақ басшысы Амандық Баталыптың тапсырмасымен өңірдегі ескерткіш атаулы жөндеуден өткелі жатыр. Облыстық бюджеттен бұл игі іске 150 миллион теңге бөлінді. Зылиха Тамшыбаева ауылындағы мана тарихи ескерткіштің салынғанына 38 жыл уақыт болыпты. Осы уақыт аралығында тек бірақ рет жөндеуден өткізілген. Өңір басшысы Амандық Баталовтың тапсырмасына сәйкес, биыл облыстық бюджеттен қаражат бөлініп, ерте көктемде қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізілмек. Көксу ауданында ағымды жөндеуді қажет ететін 5 ескерткіш бар. Соның бірі Зылиха Тамшыбаева ауылында орналасқан, 1982 жылы тұрғызылыпты. 2014 жылы қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп, Ұлы Отан соғысына қатысушылардың есімдері жазылған, екі мәрмәр тақта орнатылған. Ал биылғы жөндеу жұмыстары кезінде ескірген жерлері қайта жаңарады. Оған 1 миллион 600 мың теңге қаражат бөлініпті. Соғыс кезіндегі ата-бабаларымызды еске алып, жастарыма үлгі өнеге болсын деп салынған ескерткіш қой. Әрине, өткенді қадірлеу біздің кейінгі жастардың міндеті. Жетісу жерінде Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне арналған 237 ескерткіш бар. Биылғы жоспарға сай оның 114-і ағымды жөндеуден өтеді. Мәселен, Талдықорғанға қарасты Өтенай және Еркін ауылындағы Ұлы Отан соғысына арналған обелескіні жөндеу жұмыстары наурызда басталмақ. Қайта қалпына келтіру жұмыстары кей аудандарда басталып кеткен. Архитектура, қала құрылыс ескерткіштері 454 болса, оның ішінде осы Ұлы Отан соғысына арналған ескерткіштер 237. Сол 237 ескерткішті енді біз аудандарға жаңағы тапсырыс беріп, ақау актілерін жасатып, олар енді өздерінің комиссиялары бар ғой. Солар дефектілі актілерді жасап, бізге қазір тапсырды. Қазірден бастап олар енді тендерлерін ойнатып, осы мартта бұйыртса жұмыстарын бастап, осы 9 мамырға қарсы жұмыстарын бітіруге жоспарлап отыр. Мамандардың айтуынша, ағымды жөндеуді қажет ететін ескерткіштердің көбі Алакөл ауданында. Айдынды өлке тұрғындары болса, биыл 11-де ескерткішке жөндеу жүргізу керек деп ұсыныс білдіріпті. Рахат Рахымжанов, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы. Қарт майдангерлер азайып кетті.
тарихтың тірі шежірелері. Өткен жылы аймақта 91 соғыс ардагері бар еді, 23-ші өмірден өтіп кетіпті. Женістің 75-ші көктемін көруден 68-і ғана үмітті. Жүріп тұра алмаса да, ай санап, күн санап, сағат санап тосып жүр. Олар өз өмірлерін бүгінде 9-шы мамыр мен 9-шы мамырдың аралығымен ғана өлшейтін болған. Женіс күніне аман жету Рейхстагқа ту тіккенмен бірдей сезім сыйлайды оларға. Бірі Ғайыс Егенберді. Артынан бара дедім, бірақ айқайдан солдат назад тегізе араны деп. Сонда мен өзім байқамаппын, басымды шапқым бар ғой. Сон тесіп өтіп, мейнаның асық өксін, мені мұна жүріп. Ана қанақ-қан екен, ана лейтінен бұрын көріп түменеді. Дәл осы естелігін 96 жастағы ардагер қанша адамға айтты екен. Жа, онысы маңызды емес. Бастысы әр жолы әуелгідей әсерлі баяндайды. Себебі соғыстың біткеніне 75 жыл толса да, сол ызғарлы сәт қарт майдангер жадында әлі күнге жаңғырып тұр. 17 жасымда бардым. Барғанда олмен сұранып кеткен жоқпын. Жұрттың бәрі кетіп отқасын. Халқалай қадам бір жасы қосымда 18 етіп кетті. Соғыста. Ал соғыс дегенде ол кезде білмейміз ғой не екенін. Бірақ Құдай оны еңсеңдірек көрсетпесін қарағым, ол жақсы нәрсе емес. Айтқанындай ақ, Ғайыс ата өмір мен өлім алаңына көгерім шағындаттанды. Соған қарамастан жас сарбаз 3-ші Беларусь Прибалтика майданында аянбай айқасты. Әуелі жаяу әскерде пулеметші, кейін зеңбірек артиллериясында командир болды. Рига қаласын азат етуге қатысты. Жауынгер 1947 жылы елге оралып, қаруын қаламға ауыстырды. Сейчас ему 96 год, и он на своем веку увидел очень много. Қазір атамыздың жасы 96-да, ғасырға жуы уақытта ол соғысты да, соғыстан кейінгі қайта құру кезеңінде көрді. 1950 жылдан бастап 30 жыл журналистика саласында еңбек етті. Социалистік Қазақстан, Октябрь туы баспаларында редакторлық қызмет атқарды. Бүгінде атамыздың 7 баласынан тараған 12 немере, 10 шөбересі бар. Барлығымыз оның денсаулығын күтіп баптауға тырысамыз. Қартымыз қазынамыз. Қан майданда қайрат көрсеткен кешегі боз баланың ерік жігері бүгінгі қарияның бойынан әлі табылады. Қалаған сәтте қалам ұстап, көзілдіріксіз газет оқиды. Жеке кітапханасы да бар. Тек соғыс жайлы сөз қозғалғанда терең күрсінеді. Соғыс деген ол сұмдық. Екінші соғыс болмасын, екінші соғысы көрмеңдер. Өздерің аман-есен ұрпақтарымен өмірін қызығын көріп, ұзақ өмір сүріңдер қарағым. Әр уақытта соғыса қарсы сөйлеу керек. Соғыс дегенде қайғы, қасірет, өлім. Ұлы Отан соғысына Жетісу жерінен 120 мың сарбаз аттанды. Оның тең жартысы ғана туған жеріне аман оралды. Қазір облыс бойынша бар жоғы 68 ардагер бар. Толар сақтан қан кешіп тірі қалғандардың тілегі бір. Өскелең ұрпақ қатал қырғын қиянатын көрмесе екен дейді. Айзада Оразалы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Алдағы аптада да жақсы жаңалықтармен қауышуға жазсын. Жексенбіде жүздескенше.